Бәріне сәлем, сіздермен бірге хакер шұғыла. Біз бүгінгі тақырымызда мен әр 10 жылдықта өз мамандығымды ауыстыру және де оның қандай пайдасы бар екендігі туралы айтқым келеді. Иә, мен әр 10 жылдықта өз мамандығымды ауыстырсам деген ой келген болатын, бірақ та оның қандай пайдасы бар екенін біраз зерттеп көрдім. Нәтижесінде өте керемет жауаптар алдым. Біріншіден, әр 10 жылдықта мамандықты ауыстырған кезде адам ешқашан зона комфортаға кіріп кетпейді екен. Иә, бұл өте керемет тақырыптың бірі. Кез келген адам өзінің мамандығына бір үйреніп тұрақтанып алатын болса, ол адам бірден зона комфортаға кіріп кетеді. Яғни өзін қайта дамыту, қайтадан жаңа жолға салу сынды ойлар келмейді екен. Ал егер де әр 10 жылдықта адам өз мамандығын ауыстыратын болса, ода келесі бір потенциал ашылады, өзінің қабілеттерін ашып, өзін зона комфортадан шығарып отырады, әрі миында жаңа нейрондар қалыптасып отырады. Иә, адам миында жаңа нейрондар қалыптасып отырған кезінде адам миы ешқашан қартаймайды. Егер де біз белгілі бір мамандықтың төңірегінде қалып қояр болсақ, біздің миымызда жаңа нейрон қалыптасу, қайтадан жаңа бірдеңені жаңғырту деген ешқандай функция жүрмейді. Яғни адам миы өзгерісті қаламай, сол қалпында қалғысы келеді. Ол дәлелденіп қойған нәрсе, бірақ та адам өз-өзін өзгертуге тырысу керек. Енді сізде сұрақ туындауы мүмкін, неге біз мамандығымызды қайта-қайта өзгерте беруіміз керек, ол тиімді ма деп ойлайтын болсаңыз, кез келген адам 10 жылда бір саланың профессионалды маманы бола алады. Мысалы, мен күніне 8 сағаттан 10 жыл бойы тоқтамай практикалық тұрғыда жұмыс жасап, әрекетімді тек қана бір бағытпен жұмыс жасайтын болсам, мен 10 жылда осы IT саласындағы өте мықты бір профессионал маман болып шыға аламын. Бұл кез келген адамның қолынан келеді, кез келген салада дәл солай. Егер де тұрақты 8 сағат уақыт бөле алсаңыз, әрине демалысты да ұмытпауыңыз керек. Енді 10 жылдан кейін белгілі бір саланың пигін ашықтыңыз, профессионал болдыңыз, енді әрмен қарай жаңа бір бағытқа ауысқандығыңыз дұрыс. Мысал үшін мен IT-дан кейін келесі бағыт заңгерлік бағытқа ауысқым келсе, бұл менің миым үшін әрине өте бір шок состояние береді, себебі мен осыған дейін тек қана IT-ға қатысты жұмыс жасап келдім. Заң саласы, адвокат, юристтік, бұл әрине мен үшін өте таңсық, жаңа бір қабілеттерді оятуға, өз-өзімді қайтадан бір күш салуыма тура келтіреді. Яғни бұл біздің миымыз ұйықтап қалмайды, яғни зона комфортаға кіріп кетпейтінімізге бірден бір көмекші әдіс десек болады. Мен осыған дейін Японияның даму сатысын қарап көрдім. Олардың сұлулығының бірден бір кепілі, олар өздерінің мамандықтарын жаңғыртып отыратындығында екен. Япониялықтар білесіздер, жылына жоқ дегенде 100-150 кітап оқып отырады. Бұл дегеніміз, адам әрдайым кітап оқып отыратын болса, миында жаңа нейрондар әрдайым қалыптасады. Миы жас адамның денесі де, бет келбеті де бәрі жас қалпында, сұлу қалпында сақталатындығының бірден бір көрінісі екен. Әрине, бұған дейін Япония бұл туралы айтпаған. Олар өздерінің дұрыс тамақтану, дұрыс өмір сүру салты туралы жасырмайды, бірақ та өздерінің мамандығын жаңарту арқылы, өздерінің әрдайым миын дамытып тұруы арқылы өздерінің жас қалпында қала алатындығы туралы айтпаған болатын. Иә, біз Жапония туралы білдік. Олар өздерін осылай дамыту арқылы өздерінің сұлу келбетін сақтап қалады екен. Және де ендігі әрдайым мамандығын адам өзгертіп отыратын болса, ол кезде адамда зона комфорта деген болмайды. Адам зона комфортаға жиі кіріп кететін жағдай болған кезде, адамда депрессия, стресс деген осы кезде болады екен. Яғни адамда ешқандай жаңару жоқ, өзгеру жоқ, ол кезде не болады? Әрине, адам депрессиялық состояниеге кіреді. Иә, Японияның біз бірден бір құпиясы осында дедік. Олардың сұлулығы өздерінің әрдайым жас қалпында және де белсенді қалпында сақтай алатынының құпиясы осы десек, олардың өмір сүру ұзақтығының көп болуының да бірден бір құпиясы осында екен. Жаңа айтып кеткенімдей, адам миы әрдайым даму үстінде болған кезде, ол адамның бойында қартаю процесі тоқтайды десек те болады. Яғни адам әрдайым миында жаңа нейрондар қалыптасып жаңарған сайын, ол адам жас қалпын, яғни әдемілігін, денсаулығының да сау болуының бірден бір құпиясы осында. Яғни әлем бойынша орташа есеппен оларда кемінде 85 жастан өмір сүретіндігі туралы білеміз. Ал біздің елімізде ол 50 мен 60 жас
орташа жас болып қалыптасқан. Сол себепті де білім әрдайым өзінің жаңа қабілеттерін ұштай білуі, өзін дамыта білуі адамның осындай керемет бір жетістікке алып келетіндігін де білдіңіздер. Сонымен болашақ жас түлектер, егер де сіз мамандық таңдалған жаңа оқып қаламын, бұл нәрсе маған ауыр соққы болуы мүмкін десеңіздер, қорқудан қажеті жоқ. Иә, бұл өмірде екі нәрседен қателесуге болмайды дейді, соның бірі мамандық таңдаудан қателеспе дейді, бірақ онда тұрған ештеңе жоқ. Жаңа айтып өткеніндей, сіз мамандығыңызды әрдайым жаңартып өзгерте аласыз. Бір мамандықта қалып қою, жаңа айтқанымдай, бұл дұрыс емес. Әрдайым өздеріңізді жаңарту жолында болыңыздар. Жапониядан біздің үлгі алғанымыз өте дұрыс, себебі осыған дейін Әлихан Бөкейханов атамыздың өзі де Жапониядан үлгі алайық деп айтқан болатын. Сол себепті де басқа елдердің жақсы түсін алып, жақсы жаққа өзгерсек, бұл өте дұрыс болады. Дәл қазір ұбытыдан мен дұрыс емес бағытты таңдап қаламын деп қорықпаңыздар. Ең бастысы жүректеріңіз қалып тұрған мамандықты таңдай беріңіздер. Егер де ұнамай жатса, жаңа айтқандай ештеңе жоқ, ауыстыра бересіздер мамандықты. Және де бұл сіздер үшін өте үлкен плюс болады. Менің каналым, менің айтып жатқан ой-пікірлерім сіздерге ұнаса, тіркеліп лайк басып кетсеңіздер қуанар едім. Және де комментарийге келесіздер, қандай ой туралы, қандай тақырып туралы қозғағаныңызды қалайсыз, сол туралы жаза кетіңіздер.